Олы дала жорығы бітті. Жылқы атаулына алғаш қолға үйреткен Ботай қонысынан бастау алған жарыс Астанада мәресіне жетті. Шабандоздар 500 шақырым жол деңсерді. Шетелден бірнеше команда келгенін білесіз. Үш күн қатарынан бәйгеде бірінші көрінген қырғыз бауырлар жарыстан шығып қалды. Сонда кім жеңді, бізден біліңіз. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары қарсаңда Ұлдала жорығы марафон бәйгесі өтті. Биыл 3-ші рет өткізіліп отырған дода тұңғыш рет халықаралық деңгейде ұйымдастырылды. Ат жарысы осыдан 5000 жыл бұрын адамзат баласы алғаш рет жылқы малын қолға үйреткен Солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы тарихи Бота елді мекенінен басталды. Марафон 100 шақырымнан тұратын 5 кезеңге бөлінген. Жарысқа Түркия, Венгрия, Иран, Оңтүстік Африка Республикасы, Қырғызстан, Ресейден атап айтқанда Татарстан, Кабарда, Балқария және Қарашай-Шеркесиядан келген 8 шетелдік топ бақсынады. Әр командада 5 шабандоз және 5 жүйрік бар. Солармен қатар сайыста ел намысын 9 команда, оның ішінде 2 әйелдер командасы қорғады. 85 шабандоз 500 шақырым жолды жарыса жүріп көшпенділердің мәдени кодының бірегейлігін көрсетті. Айта кетейік, түбірлі дода Аманат партиясы мен Туризм және спорт министрлігінің қолдауымен өткізілді. Бұл 5-ші дүниежүзілік спорттар ойынының алдындағы үлкен бір бастама. Сіздер білесіздер, 2 жыл бұрын мемлекетіміздің басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің тікелей қолдауымен осы аламан бәйге басталған болатын. Бүгін 3-ші рет өтіп жатыр. Бүгінгі доданың ерекшелігі бұл халықаралық деңгейде өтіп жатыр. Түркия Республикасының шабандоздары жарыстан 2-ші күні шығып қалды. Қалған 17 команда Ақмола облысының Лесная ауылы маңынан жорықты бастап, Атбасар елді мекеніне кеп табан тіреді. Қорытынды бойынша Көкмойнақ командасы жеңімпаз атанды. Ботай тұрағынан басталған көшті 2 күн қатарынан Қырғызстан мемлекетінің шабандоздары бастап келді. Мәре сызығын қырғыз командасы бірінші болып қиды. Алайда Ақтөбе құрамасы жаңа рекорд орнатты. Олар жарыс жолында 50 шақырымды 2 сағат 22 минутта жүріп өтті. Енді бүгін керемет тартыс болды. Енді 2-ші күн сол себептен де командалар барынша жылдамдық қосуға тырысты. Олар енді 250-300-ден кейін әрмен қарай жүйріктеріне тақым тастай бастайды, жылдамдық қоса бастайды. Көріп тұрсыздар, Қырғызстанның қарқыны мықты, ізін алып келе жатқан азулы командалар бар. Сол себептен де тартыс күшті болатын секілді. Халықаралық Ұлы Дала жорығы марафон бәйгесінің 3-ші кезеңінде де Қырғызстан командасы топ жарды. Ал қазақстандық Ақтөбе облысының командасы мәре сызығына 2-ші болып келді. Үздік үштікті қазақстандық Алматы қаласының командасы түйіндеді. Ал Ресей Федерациясының Татарстан командасы жарыспен қоштасты. 1-ші, 2-ші, 3-ші мәре сызығын кескеннің бәрі 3 атпен қалды. Бұлар деген сөз, қазір тәуекелдерге ертең 200 шақырым бар, өте қиындық туғызады. Бестікте қазір айтылған 3-ші бар, яғни Қырғызстан, Ақтөбе, Алматы, Кабардиндер бар. Негізі бізде Қазақстаннан, Қырғызстаннан кейін 2-ші тұрған жалпы қорытынды бойынша. 2-ші тұрған бұл Маңғыстау. Бір атап өтетін жері Маңғыстау 5 атпен толық келіп отыр. Жарыс межесінің бел ортасына дейін қырғызстандық марафоншылар фаворит саналған еді. Оңтүстіктегі көршілеріміз 3 күн қатарынан шашасына шаң жуытпай алдына қарсылас түсірмеді. Жарыстың 4-ші кезеңінде өкінішке қарай 3-1 атының шығып қалуына байланысты жалпы есептегі жорығын тоқтатты. Десе де қалған 2 атымен Астанаға дейін бармақ. Жақсы жолда келе жатқан аттарымыз. 300-ді бітіп 50 километрге шыққанда. Жақсы келе жатып. Мына гравирный жолға шықтық қой бері қарай. Бұрылғанда уже шаптырып келеаттық. Финишке бір 3 километр қалғанда біз алдыға шығып кеттік. Балдарға айттым келе бергіле деп. Бір 2 километр қалғанда таш басты. Ал жарыс жолында соңына дейін табандылық танытқан ресейлік Кабарда Балқария командасы жеңімпаз атанды. 2-ші орында Алматы қаласы, 3-тікті ақтөбеліктер қанжығалады. 100-ден жүйрік шыққандар арнайы сессия баттарымен марапатталды. Жалпы марафондағы төрелік пен қауіпсіздікке халықаралық және отандық мамандар жауапты болды. Өз кезегінде түбірлі додаға қатысушылар мен көрермендер ежелгі түріктердің қасиетті және тарихи орындарын аралауға зор мүмкіндік алды. Дәрібек Бақытбек, Сараптаймыз.